Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашай Шекеш Өкмет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Наймаров, береміз соң хабарлар. Қырауымыздың бас қаласы Москвада ВДНХ-да салы россиялық выставка ұзды. Еркін Шақар поселогының аграрлы технологиялық колледжінде халқлардың бірлесу күніне бағысланып, естеліклі байрам болды. Кавказский поселогының орта мектебінің басшысы Сайда Тарсланова Артекте болып барғылы бірінші орынды алған. Россиядың халқларының бірігу күнінде үкіметіміздің басшысы Владимир Путиннің тапшыруымен Москвада Россия деп аталған икон халқлар ара выставка ашылды. Мында біздің құралымыздың ең де игі емге арасықлы ерлері яңы технологияларды қолланып табылған етімісілер көрсетілділер. Қарашай Шекеш Республикадың павильоны ашылып, қонақларды хош алмаға әзір болып тұрды. Ең бірінші қонақларды республиканың правительствосының елшісі Мұрат Аргунов жолықты. Ол келген қонақларға біздің республиканың ярасықлы емлеу ерлерін көрсетті. Біздің байлығымыз республиканың зейінлігі емқұлық сүйер адамдарымен деп беркітті. Көрсетуді қыралымыздың 89 регионы қатынасқан. Солардың ішінде яңы кірген субъектілер Донецк ем Луганск халқы республикалары, Запорожье ем Херсон областьлері, 20 ең икон корпорациялар бар. Қарашай Шекеш республиканың басшысы Рашид Тембрезов ертеден біздің павильонға қонақларды шақырды. Қараша айының екісі, қардаш Қарашай халқының түңілу күні. 80 ер артты, Қарашай халқын сылтаусы сүргінгі Орта Азияға ем Қазақстанға ебергенілер. Түңілу күніне бағысланған амаламалар ақында біздің корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. Кавказский поселогының орталығында Хусейн Казиевтің атын жүргізген мәдениет үйінің алдында бір ел артта бұл естелікті тас салынған. Ол сүргінді яныларын берген адамдардың өлімсіз естелігі болады. Түңілу күнінің алдында Прикубан районының басшылары, дін әрекетшілері Кавказский поселогының орта мектебінің коллективі естелікті тасқа йылдылар. Ең басты сүргінді ашлықтан, аурулардан, қайғыдан ян бергендерге дуа етілді. Прикубан районының администрация басшысы Ахмат Семенов йылғанларға қайғы сөзін айтты. Пострадали кто первыми? Старики, дети и так далее. Те, кто могли держать оружие в руках, они все были на фронтах, а вы знаете, кто остался и так далее. Дай Бог, чтобы другим поколениям, последующим поколениям, нашим детям, чтобы такое никогда не видели. Ең бірінші болып естелікті тасқа өздерінің шешекелерін кішкентайлар, бала бауының тәрбиеленушылары салдылар. Жашарби Малсугенов болса, ясы күн, сүргінгі айдалған күнді есінде сақланы жоқ, ама ол Йоғары Мара ауылына фашистлер кіргендерін көз алдында қалған. Анам мені қолымнан тұтып алып барады. Қайры барғанын білмеймін. Үйде кіші болмаз еді. Сонра ясам немеден мен Марадан, Төбе Марадан, там я родился. Sonra tübüne düştük. Bir tala bir adam zeyilip duradı. Küb adam. Elim yatak bakarız alas bilmem ne. Sonra labir kesekten 3 mi 4 mi de motosikl kelelli. Немцы. Немцы kelelli. Kelip sonra alayda bir kart bar edi. Familia Temirov'da. Atın yazar bulucu. Sonra anabla söyleşedi. Ol kartlı ol Nemets. Ofiser видимо. Buyda boğan şu janat lay ordena там или пуговицы, я не знаю. И не за все söyleşip tırdı da. И потом ol Nemets alat da urat sonra o kartını. Prema betine. Anam beni kolumdan tutup mabla beri artık ne metin de bile etip karayma. Sonra o kartını çıkardı. Ya zaman yıl mabla indem bile kan kuyulup gelip kartını.
Zınaylanıp motosiklı getip kaladı. Alak ettili, alak etkili, sonra çabaladı. Alak etkinçi, bir adam kovarmaydı bunu örgü kartına. Sonra alak etkili, çaptılar da kovardılar kartına. Yüğüde alaydı, uzak tüledi. Eltildi de yüğüne. Annem yan anam sırası kolundan tutup yüge getip kalabiz. Ol bulmasa başka epizod bilmeyim ya. Ben sevsemin kiçe seviyemi. Ama ol isimden ketmedin. Kafkaski pasiyolagının administrasiya başısı Musa Bayramukov estelikli tastı salığa köp küşün salgan. Elbette bu meneli isti yalğız adem et almaydı. Sonun için ol salı yardamlaşkan ademlerge razılığın bildiredi. Bu taşını salgalı bir yol ötkendi. Anı salarga etteden muratımız var idi. Muratımızga tolu bolduk, şükür bir Allah'a. Ol taşını salarga boluşkan jaşla, Karaçay jaşla, Urusov, Raşid, Bayçorov, Nazir, dağı da köp jaşla birleşip, boluşup alay salgan ek. Bu taş kerekliydi, eskertme kerek zattı. Ol jaş tölüge, ol ülgüdü. Bulay boğan ettep, haparlı bollukla, eslerini allıkla, dep muratımız alaydı. Sürgündü öz yaşaularından ötkörgün ademler bizim aramızda az kalganlar. Ama onlar özlerinin tuduklarını, eskerülerin kaldırganlar. Bu kaygı eş bir halkın da basına yağmasın, kalgalardan şüssüz ademler kıynalmasınlar, degen tilekler tüngülü gündü köp aytıldılar. Фарида Сидахметова, Михак Араклиян, соң хабарлар. Қазан айының ызғы күндеріне юықта Россияның нұғайларының Федералық Міллет Мәдениет Автономиясының Геоғары Советінің башысы, Республикалық Нұғай Өкіметлік Драма Театрының башысы Валерий Казаков, Қыралымыздың бас қаласы Москвада Россия Федерациясының Өкіметлік Думасында озған Экспертілік Советтің Өкіметлік Думадағы Комитетінің Міллет Мәдениет Автономиялар бойынша Советінің Міллет Политикасының манелі сұрауларына бағысылан озған дейінді қатынасып қайтты. Оның ақында bizim en yolluğusta Valeri Kazakov dolusunca haberladı. 19. Oktyabr'de Moskva'ya şakırgan edilir men, Gözdumadan. Onda strategi, государственной национальной политики diyeceğim dedi. Sonda biraz türlü ünlüsler olacak. Sol sebepten Federalin Nasyonal Kulturni Autonomiyaların yetekçilerini şakırgan edildi. Biz Rusya'da 22 olamız. Sonra 197 milletin içinde 22 olamız. O 22 rukavaditli bizi şakırgan edildi. Onun başka da onda bari başka alimler, akademikler edildi. Sonda sol sebepten onda köp neler sorular oldu. Son içinde de şimdi de Nogay'dan sorularımı götürdüm. Aittim. Biz 6 subyekte duramız. Altın Orda'dan, ondan sonra Nogay Orda'dan kalan millet biz bizden. Yani şöyle bu günde 100'den artık bulup duramız dedim. 109, 110 dedim. Neyse, 1000 adem bulup kalamız dedim. 6 subyekte Nogaylar, Karinoy olup kalıp bulup duradı dedim. Her bir subyekte de 3%'den az biz. Sol sebeplerden al burun zamanda Sovetski ulas zamanında deputatlar bolatan edi Gözdumada SSR'de bol pasimin Andrey yaktan da Dagestan'dan da bir dinimiz var edi. Ondan son Çeşniya'dan Dagestan'dan Staropolskiy kraydan bizden Karaçay ve Çerkesiye'den Rossiyski Federasiyada deputatlarımız bolatan edi. Bugungi kunda kelgan zamanda bizde Sovet Federatsiyasida da yok, Государственная Думада da nemiz yok. Sol sebepten Federalni Nasionalni Kulturni Avtonomiya bo'lgandan sebep, sol zakon Federalni Nasionalni Kulturni Avtonomiyada tuzatilgan zamanda sonda bildirmeye gerek. Bizning sol zakonimiz, sol Federalni Nasionalni Kulturni Avtonomiyada etgan zamanda sol 6 subyektleri eksterritorialni obedeniyeni ditanada bir sidra bar. Sonra kayısı nelerde tursa da, kayısı taraflarda yaşasa da, sonra ekseriyeten. Biz razyonun halka tisli olup duramız. Sonra sebepte, çerez Federal Nasyonel Kulturun Autonomi etmeye gerek, Государственной Думада işte bizden Nogay hatta Breu olsa da durma gerek, iyi Sovet Federasyonu da durma gerek. Sonda yine de sonda anneye Federal Zakon o Nasyonel Kulturun Autonomi bu an zamanda sonda yine stratejide de son nasyonel politikada iyi sonda yine de no oturanlar yetkinler restler
Турып, академик Зоринде оркестр саулайды айтты. Вот Казаков прав, он правильно говорит, деді. Не надо путать, деді. Землячество, қайдан білейм, она не просто общественная организация национально-культурной автономии, оларға отдельный өзінің статьясы, несі бар, закон бар национально-культурной автономии. Сол себептен, науы бізім қаралға, Россияға пайдасы болмаса, зарары жоқ, науы арузат айтты деп, сон немен зон болды. Озған айда Кавказский поселогының орта мектебінің басшысы Сайдат Сапаралиевна Арсланова өзінің үш елдасыларымен бірге 9 күн артекте болып келгенілдер. Балаларды патриотлық тәрбиелеу үшін бірінші орында алғанылар. Толық хабар бізім алдыда көрсетуімізде. Көплігін барғылардың емсілі граматалардың иесі Сайдат Сапаралиевна Арсланова 34 ел оқытушылық тармағында құлық етеді. Соңғы 7 ел ол Кавказский поселогының орта мектебінің оқытушылар коллективін басшылайды. Коллектив икон ем Саулы Республикада, ем оның тысында өз етімсілермен белгілі. Мұнда 600 бала оқиды. Ел сайын олар мектепті алтын медальдермен құтыладылар. Россияда өткен түрлі сынауларда ең үшілер болып шығадылар. Ел сайын 30-40 бала айтылған артекте болып оқиыдылар, ем тыншаядылар. Сайдат Сапаралиевна өзі болса, бұл басқа директорлармен бірге 9 күн артекте болып, ете таған ісілерін көрсетіп, патриотлық тәрбиелауды биік етімсілер тапқанлар үшін барғылы болғанлар. Міне, сенің айтуыңмен, сіздің мектепте патриотлық тәрбиелауға икон мәне беріледі. Әлбетте, ол биік мәнелі іс бүгінгі заманда. Міне, сол құлықтың бас мәнесі не деді? Қайтып сіз балалармен құлық етесіз, қайтып оларға аңлатасыз, туған ерді, туған елді сүйеу керек екен, қоршалау керек екен ақын. Школда, допустим, шақырамыз қонақлар бізде, военизированныйлар, отдел внутренних дел бізге келеді, министерство внутренних дел, ОВО, охрана бар. Біз пограничниклар мағұлдығы өтіміз, біз военкоматлар мағұлдығы өтіміз. Бізде балалар, басынан бізде қысқай ақыларды, үш түлілер, оқытушылар қысқай ақылар. Соншын, еркек әдім кесе, оларға басқа көзбен қарайдылар. Біз 20 сөз айтып, еркек әдім 3 сөз айтса, оға тыңлайдылар. Сонман бізде, сөйле айтқанда, специализированный классы деп айтылады. Түрлі-түрлі классларымыз бар. Юнармейский классымыз бар. Біздің пограничник классларымыз бар. Оларға ата-аналарды көмек етіп, киімді аладылар. И әр бір қайды не бар болса темаларға біз постоянно құлық өтіп тұрамыз. Школыңды защищат етпей керек. Туған еріңді, өскен еріңді, яшаған еріңді сүймеу керек. Басқа ерге барсаң, оны әрі өтіп көрсетпей керек. Сөйтіпті республиканықта басқа ерге барсаң көрсетпей керек. Бізім юнармейцілер Москваға барып өздерін көрсетіп келділер. Тоже әрі өтіп военизированный формаман юнармия барып келді. Пограничниклар постоянно пограничный заставаға барадылар. Классный часлар етеміз. Олар тепсегенлері, ерлағанлары. Бір бала даже бір ерді ерласа да, өзін ішінен шығарып пропускат етсе, от со заманда все равно балаға етеді. Біз, например, лучше ол бір 10 минут, 15 минут өзі участвовать етсін, сен оға 150-гер айтып тұрғанда. Бір кере көзімен көрсе, өзі ерласа, өзі бейсе, от о заманда бала әрі өтіп аңлайды. Біз от сөйсет балалармен сөйлейтеміз құлық. Фарида Сидахметова, Михак Араклян, соңғы хабарлар. Сайдат Арсланова ақында оқытушы насихатшы деп аталған толы көрсетуді біздің бүгінгі кешкі эфирімізде қарама боласыз. Сосы айдың бірінші күнінде Россияда төрешілік приставтар службасының құлықшылары өздерінің кеспілік байрамларын белгіледілер. Түнеулерде службаның Адыгехабл район бөлігінде оқылып, олардың күнделік әрекетліклерімен юық танысты. Бұл Россияда төрешілік приставтардың федералық службасы түзілгелі 158 жыл толды. Төрешілік приставтың кеспісі сөзсізді адамнан шыдамлықты, іске сақилықты, адамдарға елімлі қарауды, ем құлық сүйерлікті талаплайды. Құлық еңіл туыл, ама айлақ яваплы, ем сыйлы. Законның күші оның толтырылуында. Дейді Россияның төрешілік приставтардың федералық службасының Адыгехабл бөлік басшысының орынбасары, тамада төрешілік приставтың орынбасары, ішкі службаның тамада лейтенанты Роберт Найманов. Мен нақұлыққа келгенмін 2003 жылда.
На yolga мен саган атам авам, мен оларга бек разымын. Бүгүнгүндө со разылыкты оларга кайтармага, борушту тотурмага чалсамын. Менин колугума кереди токтосолордун тотурууда. Быйыл бизге отделге келген суттун кагытлары 15,000 токтосолору, олардын ичинен 11,000 кагытты биз тотурганбыз. Менимен ма приставлар бөлүгүндө кол көтөрдү яз адамдар түрлү миллеттен. Бүгүнкүндө биз оларман бир айелдей болуп татым кол көтөрөбүз. Яслар бек сахи кулуктарына кулуктарын түзөтүп туура этип отурмага чалышадылар. Кулугума бек разымын. Nayıl'ın basman bizim bölükte kegen 15,000 kağıt. Onların içinden 11,000 kağıtı biz yapkan. Bizim bölükte yas adamlar kolu götürdü. Menemen berge yas adamlar kolu götürdü. Koluklarına sakı karaydılar. Pristafların bayram gününde benim özüm isi yoldaşlarımla tilegim gelirdi. İkon den sağlıktı. Kolukta yetemizdi. Yaşavda nasip sağınama. Üstülörünü pristaflardın kiyimlerini kiygen yerdeslerimizden aykasuda, olardın süygün ısına şıntısımında alalıqtı korsetöyte ağınların. Bütün de aşık sezdik. Sondayların birisi Rusya Federasyası'nın Töreşülük Pristaflarının Federalık Slujbası'nın Karashay Şekeş Respublikası boyunca Upravleniyası'nın Adıgehabil rayon bölügünün aldırşı Töreşülük Pristaf Toltruşısı Şkı Slujbadın Tamada Leytenantı Aliya Konova'da boladı. 2010 yıldan alıp Adıge Habil bölükte kuluk etemin. 13 yılın içinde iyi üstünlükler aldık. Bizim kulukumuz halkın yaşamın baylanısı. Bizge künde de köp adamlar kelediler. Öz soruların ar adamın yüreğine de yetpegi şalısamız. Amine айтып озуңызда сиздин кулугуңуз эмне жаткан байланышта? Менин кулугум бүгүнкү налог ЕЮ боюнча толтурушу производстволор бардырамын. Баары ис жолдошторумду кесипбилик байрам менен кутлайман. Саулайына да икон ден саулык, узак өмүр, насип, үстүмкүлөр да көп болсун бул кыйын жашообузда. Асан Найманов, Ренат Муков, соңку кабарлар. Тенеулерде Эркин Шахар поселогунда Арекетлейтан аграрлы технологиялык колледжинде халыклардын бирлешүү күнүнө багышланып эстелик байрам амаламасы өздү. Онун акында толу билдирүү алдыдагы берүүдө. Ар кралдын байлыгы ул онун адамдары болодулар. Россиянын байлыгы онун миллетлери. Карашайдын 3-чү күнүндө республикабыздын Ногай муниципал районунун орталыгы Эркин Шахар поселогунда Арекетлейтан аграрлы технологиялык колледжинде Халклардын бирлешүү күнүнө багышланып, кубанычлуу байрам амаламасы өздү. Амалама Россиянын Карашай Шакеш Республикасынын гимндеринин жаңырауы менен ашылды. Байрамдын катнашуучуларына каратылган сагынуулар менен сосо окуу отанынын башчысы, аул хозяйство илимилеринин кандидаты Азамат Матакаев сөйлөдү. Сильнейшим политическим лидером президентом Путина, я еще раз повторяю, сильнейшим президентом Путина, только благодаря его мужеству, его воле, руководителя, его политической гибкости, его неимоверной дипломатии удается сегодня всем нам жить в мире. Али 1612 жылда Кузьма Мининин М. Дмитрий Пожарскийдин жетекчилик этүү менен Москва каласын босатуу иштери акында эстелик кепти халыклардын бирлешүү күнү токтоштурулган. Сосо өкмөтлүк байрам кралымызда 2005 жылдан озгарылат. Азамат Ибрагимовичтин бекиткенише бул жерде аграрлы технологиялык колледжинде Керу Кавказдын баардык халыктарынын элчилери берк билимдер менен ажетисленилдилер. Амаламадын барысында 4-чү курстун студенти Умар Жандаров Россия деген жерди заңратып ырлады. В этом слове победы пламя, ладный.
Артын сыра аграрлы технологиялық колледжінің студенттері сахнада туған елімізге бағысталған диатолларды яттан айттылар. Енді Россия туған елім менім деп аталған конкурстың тамамлары да соғылдылар. Барғылы бірінші орындалғанларды, емқатнасушыларды аграрлы технологиялық колледжінің басшысы Азамат Матакаев сый грамоталармен сауғалады. Ізінде үстілеріне түрлі міллет киімдерін киген студенттер қолларында байрақтарын елпілдетіп естелікті жырладылар. Асан Найманов, соңы хабарлар. Еркін халқ ауылының Магомед Саңғыбаев атлы ортақ білімлендіру мектебінде «Арлята России» деп аталған сыдыраларына алуға бағысланып, естелікті амалама өзді. Сол іс ақында бізге толысынша білімлендіру бөліктің методисті Мадина Купчакова хабарлады. 26 қазан айының 2023 жылында Саңғыбаев атлы Еркін халқ ауылының мектебінде Алимет Байрам ұзды. Басланғыш класслардың оқушылары «Арлята России» деген сыдыраларына қосылдылар. Байрамда оқушылар арляталардың законларымен таныстылар. Гимн «Арлята России»ді ерлап естірділер. Яслары икон досларынан бұйрық алдылар. Емоларды толтырмаға ант еттілер. Байрамда сыйлы қонақлар қатынастылар. Регионал кураторы программадың «Арлята России» Қарашай Шеркеш Республикасының Еркенова Алина Зауровна, муниципал координатор проекттің навигаторы детства Керокова Елена Владимировна, отдел образования Ноғай муниципал районының методисті Купчакова Мадина Абубекировна, мектептің басшысы Дюрменова Медина Жауғайтаровна. Хайырлы сәтке, балы арляталар. Россия нұғойларының федералық міллет маданет автономиясын баслауы мен, бұй айдың 17-ші күнінде Черкес қаласында Керу Кавказ қалқыларының туған тілеріне, адабиятына, маданиятына бағысланған конференция озаяқ. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақлайды, амен болсам сізбен тағы да бір емаға аманласамын. Яқшылық бан қалыңыз. Қараша айының 6-шы күнінде Қарашай Шәкеш Республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 9 градус, күндіз ауада 22 градусқа дейін ыссы. Ноғай районында шуақлы күн. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 11 градус, күндіз ауада 21 градусқа дейін ыссы.